Мақпал Жүнісова өзіне тәртіпсіздік қылық танытқан танымалдарды сабасына түсірді. Халық әртісінің қытығына тигендер, шоу-бизнестің бетке ұстар өкілдері. Ал әншінің ашуын тудырған жайт жұлдызды кештердің бірінде болған. Әдетте әртістер қауымы көкжәшікпен сахнада салиқалы әрі сабырлы көрінетін еді. Бұл жолы олардың шынайы бет бейнесі айқындалды. Думанды басқосуға жиналған жұлдыздар ақ тілегін ақтаруға шығып, алғы сөзді Мақпал Жүнісоваға табыстағанымен абайсызда сөз естіп қалды. Әй, не болды дабырлап? Слушайте, вы или слушайте, или идите сядьте на свое место. Да. Вот без культуры показывает люди культуры. Понимаете? Да. Мәдениетсіздіктің осы белгісі осыдан білінеді. Бір-бірін тыңдай білмеу, бір-бірін сыйлай білмеу. Жалпы мен де сендер сөйлегенде қазір айғайлаймын. Мақпал ханымның ашуы шай орамал кепкенше. Тіпті халық әртісінің туған күн иесіне деген тартуды табыстау тәсілі де ерекше. Иә, бұл қазақ өнеріндегі майталмандардың Алтынбек Рахметовтің 50 жасына жиналған сәті еді. Бір өкініштісі Жүнісованың жұлдыздарға айтқан жоғарыдағы ескертпесі нәтижесіз қалған секілді. Олар енді баянды ашуландырған. Ешқандай бір воспитанияларыңыз жоқ, молодежь, Азамат, Иманбаева. Немножко бір жазира жұмы, немножко бір воспитаниялар болды. Шалдар сөйлеп атыр, шалдар сөйлеп атыр мына жерде. Үлкен кісілер сөйлеп атыр мына жерде. Немножко бір Мақпал апа айтты ғой вообще, воспитаниялар рахмет. Ал ана тілінде жылы лебізін жаудырған Алагөзоваға әріптестері дән риза. Айтқан жұмыс баян мақсатқызы тек қана қазақша тілек айтып күшті болып жүр. Тым қысылмаңыз, Қарагөзова қарағанда у вас қазақша это вообще просто, просто отпад. Вы можете преподавать по казахскому языку барлығы күшті. Бұл кеште тағы бір халық әртісінің қатал мінезіне куә болды көпшілік. Шырқауы тиіс әнді қоспаған музыка мен әрлеуші жігіт Нағима Есқалиеваны ашуландырып алған секілді. Жоқ, ол емес айынаға, ол емес, ол емес. Ана вот коробочка, коробочка. Стоп, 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 стоп. Жұлдызды патиде ән де би де болды. Ең бастысы барлығы туған күн иесінің жанұясымен бақытты болуын қалайды.